Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Vessalatu vesselamu ala Resulina Muhammed ve ala alihi ve ashabihi ve etbahi ecmain. An Ebi Hureyre'te radiyallahu anhu kal. Kale Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem. İthnetane fin nasi huma bihim kufrun. At-ta'nu fin nesebi. وَالنِّيَاحَةُ عَلَى الْمَيِّتِ رَوَاهُ مُسْلِم. Esselamu aleyküm, kurmette Müslüman bağırlar, ardakta gayin. Abu Hurayra radiyallahu anhu'dan jetken hadiste Allah elçisi Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem bılay dep aytadı. Halk arasında kalıptasıp ketken küpірлік қалып баратын екі жаман әдет бар. Біріншісі, бір кісінің тегіне, оның әулетіне тіл тигізу, ұзату. Екіншісі, өлген кісінің артынан айқайлап жылау дейді. Күпірлікке алып баратын екі жаман әдет. Бұл тег. Біз тегімізді білген текті елдің ұрпағымыз. Құдайға шүкір. Әр бір қазақ өзінің тегін, өзінің әулетін, өзінің ұрпағын жақсы біледі. Және ұрпағын солай тәрбиелейді. Тегін білмеген тексіз деп, солай тектіліктің қасиетін, қадір-қасиетін ұқтырып отырады, құрметті бауырлар. Ал енді сол текті бір әулетке, текті бір адамға балағаттау, сөгу, сол кісінің тегіне, сол кісінің ата-бабасына тіл ұзату, бұл сол арабтардан, біздің қазақтардан қалған жаман әдет. Ал енді екіншісі, өлген кісінің артынан айқайлап жылау. Шариғатымызда Абу Ханифа рахимахуллахтың Ханафи мазхабында жылауға болады, дауысты шығармай. Күпірлікке баратын сөздерді айтпай, өйткені пайғамбарымыз баласы Ибрахим шетінеген уақытта жүрек өкінеді, көзден жас шығады деп пайғамбарымыз айтқан. Демек, өкініштің сезімі жылау. Ал бірақ оны айқайлап, шашты жұлып, киімді жырту, бұл шариғатымызда тыйым салынған мәселе. Сондықтан да құрметті бауырлар, осы қалыптасқан екі жаман әдеттен сақтанайық, өйткені күпірлікке соғатын, күпірлікке алып баратын жаман қылықтар екен. Алла Тағала баршамызды өзіне лайықты құл, пайғамбарымызға лайықты үмбет болуды нәсіп етсін. Уа ахиру дауана, әлхамдулилля.